Еңбегіміздің бәрі зая кетті. Альтрон бәрін жойып, ғаламтор арқылы қашып кетті. Альтрон. Ол бәрін көріп шықты. Файл, камераларды. Бір-бірімізді одан артық білмейтінде шығармыз. Ол файлдарыңда, ғаламторда. Одан да қызықты мәліметтерге көз салса не істейсіңдер? Ядролық кодтар. Ракета қолдану коды. Мен қоңырау шалуым керек. Телефонды да кетпесе. Ядролық қару 5-6 адамды өлтіруш. Ол өлесіңдер деген жоқ. Қыру керек деді. Ол біреуді өлтірдім деді. Ғимаратта басқа ешкім болмады ғой. Жоқ, болды. Бұл қалай? Бұл не істегені? Джарвис қорғаныш жүйеміз болатын. Ол Альтронды өшірер еді, сондықтан оны жойды. Жоқ. Альтрон Джарвисті бағындыра алар еді. Бұл стратегия емес, бұл ыза. Ей! Ыза жұқпал сияқты. Сөзбен жеткізсем өзің туралы талай нәрсе естейсің. Тор! Соңғысы қайда? Солтүстікке беттеген кезде ізін жоғалтып алдым оның. Асат аяқталып кетті. Енді оны қайтару керек. Тағы да. Жаңа жау құтты болсын. Оның есімі Альтрон. Түк түсінсен бермасын. Бұл сенің программаң. Ол неге бізді өлтіргісі келеді? Сеніңше бұл күлкілі ме? Жоқ. Күлкілі емес сияқты, Бұл өте сұмдық. Солай ғой. Солай емес пе? Иә, солай, сұмдық. Миың жетпейтін нәрселерімен ойнамағаныңда олай болмас. Кешір. Бұл өте күлкілі. Оның бізге не үшін керек екенін түсінбейтін Тони, бұл әңгімені кейінірек қозғасан қайтеді. Қойшы. Бітті ма? Біреу қарсы шықса бітті. Беріле салуға дайын тұрады екенсің. Адам өлтіретін робот жасағанда ғана. Қашан жасадық? Жасамақ түгіл интерфейсінде жазған жоқпыз. Дегенмен бірдеңе жасап шығардың. Дәл осы жерде. Кек алушылар қалқаннан өзгеше болу керек. Аспандағы порталға. Ракетаны апарғанын естеріңде ме? Жоқ, тіпті естімеппін. Нью-Йоркты құтқарды. Бірінші рет естеріңе түсті ме? Өзге ғаламдық жау әскері аспандағы тесіктен басып кірді. Біз 100 метр төмен тұрмыз. Кек алушылармыз. Қару сатушыларды оп-оңай тұтқындай аламыз. Бірақ ана жақтағылар. Нағыз жау солар. Оларды қалай жеңбекші едіңдер? Бірігіп. Жеңілеміз. Жеңілсек бірге жеңілеміз. Тор дұрыс айтады. Альтрон бізге соғыс ашты. Оны дайын болмай тұрғанда тапқым келеді. Жер беті үлкен. Іздеуге кірісейік.